Армысыз құрметті көрермен, назарларыңызда Хумо Алматы ойынның үздік сәттері. Алғашқы минуттардан бастап, алаң иелері шабуылға ден қойды. Қонақтар да қарымта шабуылдарда қақпашыға соққы бақтады. Бірақта Дамир Шаймардановтан қонақтар айласын асыра алмады. Және де Хумо командасы үшін алғашқы шайбаны соғу үшін көп уақыт керек болмады. Алыстан соққы бағыттан Артем Мальцевтің көмегімен Егор Дорофеев есепті ашты. Керемет қақпаға шайбаны тоғыта білген ойыншы жанкүйерлерін қуанышқа бөледі. Бүгінгі ойында да өте есеп болатын жанкүйерлер сезгенде еді. Араға 4 минут уақыт салып Хумо командасы кезекті голын соқты. Және Алматы командасындағы Егор Кожевников кіші айыппен жазаланды. Артық құрамда жүрген алаң иелері есепті еселеді. Гол соққан Павел Синявский. Бірінші ойын кезеңде толыққанды шабуылда ойын өткізген Евгений Папихин ойыншылары қақпаға бірнеше мәрте соққы бағыттады. Филипп Колесников үшін қарымта кездесу тағы да оңайға соқпады. Алматы командасы қорғаныста бірнеше қауіпті шабуылдарды алып шыға білді. Десе де Дамир Шаймардановтың да керемет өнер көрсеткенін айтайық. Александр Сорокин да өзінің мүмкіндігін екі мәрте көрді. Бірақ та қақпашы Филипп Колесников абырой болғанда құтқарып қалды. Ойында дөрекілік сәттер жиі орын алды. Тіпті ол үшін қос команда ойыншыларда кіші айыппен жазаланды. Павел Синявский бүгінгі матчта белсенді ойнады. Және соның арқасында аталған хоккейші керемет көзге түсті. Шабуылды бастаған Хумо жігіттері голмен қайтуды көздеді. Және де ойынның кезекті минутында шайбаны қақпаға Павел Синявский енгізді. Артықшылықта гол соққан Хумо командасы есепті 3-2 нөлге жеткізді. Александр Сорокиннің берген пасын әріптесі өте орынды пайдаланды. Бұл ойынның 35-ші минут еді. Ойынның 3-ші бөлігінде Хумо командасы тіпті басымдылықты көрсетті. Алматы жігіттерінің қарсыластың айбалаңына келудің өзі қиындыққа соқты. Степан Штефанның 100% гол соғатын мүмкіндігі болды. Бірақ та қорғаушылар прессинг көрсетіп, ойыншының сәтті өнер көрсетуіне мүмкіндік бермеді. Кезекті шайбаны Вадим қақпаға тоғытты. Есеп 4-0. Және осы сәттен кейін Филипп Колесников ашуға болыққан еді. Андрей Владимирович та қақпашын ауыстыруға мүмкіндігі бар болды, бірақ Филиппті ойынның соңына дейін сынады. Алматы қорғанысы өте әлсіз ойнады. Жанкүйерлер болса қуаныштан төбелері көкке жетті. Ойынның 3-ші бөлігінде аяқтан шалған үшін тәртіп бұзылды. Және де Тигран Петросянға өте үлкен мүмкіндік келді. Айып шайбасын 23-ші нөмірдегі Тигран орындай алмады. Дамир Шаймарданов болса Қазақстан чемпионатындағы ең үздік қақпашы екенін тағы бір дәлелдеді. Ойынның 55-ші минутына дейін Хумо командасы толыққанды шайбаны өз иеліктерінде ұстады. Және де жігіттер өзгеріс енгізу үшін қақпаға бірнеше соққыларды дартты. Ара тұра Алматы командасы ойыншыларда қарымта шабуылға шығып тұрды. Және тәртіпті бұзып жатқан жағдайларға куә болдық. Жылдам шабуылдарға тосқауыл болу үшін Хумо қорғаушылары барын салды. Және Алматы жігіттерін өткізбеді. Қорғанса қателіктер Алматы командасында жиі орын алды. Және ойынның 55-ші минутында Иван Чурюканов есепті 5-0-ге ұлғайтты. Қақпашының оң жақ бұрышын көздеген Иван айласын асырып кетті. Араға 2 минут уақыт салып, тағы да қорғаныста Хумо командасына қарсы Алматы жігіттері өте нашар ойнады. Бұл жолы голдық пас шығарып, көзге түсетін ойыншылар
жоқтығына қарамастан Вадим барлық айлар әкетті өз орындады. Есеп 6-0. Өзбекстандық шанкерлер өз командасын осымен матчтың нүктесін қойды деп ойлады. Бірақ олай болмады. Филипп Колесников ашуға болығып тіпті қақпана құлатып үлгерді. Кезекті Шабуыл Хумоның пайдасында болды. Александр Сорокин бастаған Шабуыл өзінің нәтижесін берді. Және оның аттасы Александр Коннов ойынның 59-шы минутында матчтың нүктесін қойды. Толыққанды басымдықта өнер көрсеткен Хумо командасы екі ойында да жеңіске жетті және 20 ұпайды қоржынға байлады. Матчтың қаһарманы әрине алаң иелері. Осылайша өздерінің көшбасшылығын сақтап қалатын өзбекстандық команда бірінші орында қала береді. Статистика мынадай: соққылар 40-24, шайба тастауладағы жеңіс 37-29, артықшылықта гол соғу 2-0, кемшілікте гол соғу 0-0, тәртіп бұзу 4-6. Матчтың қорытынды есебі 7-0, Хумо командасы пайдасына.